Сәлем, достар! Бүгін мен сендермен Соник ойынын ойнаймын. Бұл өте жылдам кірпі. Қазір біз өзімізге жер таңдап алайық. Бізде барлық жер бар. Shadow кірпісінің жерін алайық. Так. Бізге енді адам алу керек. Ай, әлі алмаппыз оны. Так, кім бар бізде? А, так, вампир Shadow. Все. Таңдаймыз. Кеттік, ал бастайық. Бүгінгі заданияларымыз секіру және босты жеңу екен. Кеттік, ұрайық. Так, секіру керек. А, задание секіру керек. Бірнеше рет секірейік. Қане, осылай. Бір рет секіреміз. Осылай. А, бізден. Кеттік. Осылай секірейік. Қалып. Ай. А, осылай, иә. Енді кеттік. Жүгіреміз. А, кеттік. Осы босқа бару керек қой, себебі ол біздің заданиямыз. А, осылай. Кеттік. Киносын көрген боласыңдар. Ол өте қызық. Онда да босс болады, яғни оның шын аты Эгман. Көбінесе Сониктар оны босс деп атайды. А, міне, босстың өзіне де келдік. Кеттік. Өзіңсің сондай, кеттік. Білмеймін не айтқаныңды, бірақ өзіңсің сондай. Рахмет. Сау бол. Ай, қаштық. Ай, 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 ай. Ай, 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 ай. Ай. Жарайды. Ай. Уф, шошып кеттім ғой. Ай, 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 ай. Ау. А. Осылай, осылай. Кеттік. Осыған барып көрейік. Мә саған. Ай, қап. Шатасып кеттік. 48 мың ұпай жинаппыз. Кеттік, жарайды, жалғастыра берейік. Қап, ұта алмай қалдық қой оны. Біз басқа жерге көшкен сияқтымыз, достар. А, кеттік. Жалғастыра берейік. Осылай и секіреміз. О, жүгіруді пайдаланайық. О, теңге. Кеттік, кет, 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 кет. У, қатты жүгіреміз. Қатты, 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 қатты. Кет. Осылай, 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 осылай. Астынан өтіп кетейік, секірейік. Мыналарды. Ух, сөр қалды ғой, достар, көрдіңдер ме? Так, осылай секірейік. Не күтіп тұр екен бізде? 195, а, 390 қалды. Кеттік онда. Солға, астыға, үстіге және оңға. Кеттік. Анашым бітір деп айтып жатыр. Жарайды. Ой, өкінішке орай, анашым бітір деп айтып жатыр. Сондықтан ойынымызды осымен тәмамдайық. Сонымен, достар, енді аналарымыз біздің денсаулықтарымызды ойнайды. Иә, иә, телефон көп қарама дейді. Солай уақытымен, уақытымен сөйтіп ойнайды. Кім анасын жақсы көреді? Подписаться етсін. Егер видео ұнаса, лайк басып кетіңіздер. Сонымен, сау болыңыздар.